Коронавирус пандемиясы Армения экономикасына да кері әсерін тигізді. Дегенмен қол қусырып отырған ешкім жоқ. Енді Евразиялық экономикалық одақ мүмкіндігін пайдаланып, экспорт көлемін арттыруды ойлап отыр. Тілші әңгімелейді. Бұл шағын кәсіпорын коронавирус індеті әлемге тарамай тұрар тұста ашылып еді. Жұмысын бастай бере қайта жабылуға мәжбүр болды. Рас, жаз басталғанда кәсіпорын егесі онлайн сатылымға мән беріп, істің жөнімен жолын тауып кетті. Кәсібіне де қан жүгірді. Дилижан қаласында орналасқан бұл фабрика тоқыма бұйымдарын әзірше өз ел аумағында саудалап жүр. Ал болашақта өнімін Еуразиялық экономикалық одақ мүмкіндігін пайдалана отырып, экспортқа шығаруды көздеп отыр. В будущем, когда мы будем экспортировать готовые продукты, күнертең шығарған тауарымызды Ресей, Қазақстан және Еуразиялық экономикалық одаққа мүше өзге елдерге сатсақ дейміз. Сонда табысқа кенелер едік. Анаид Хачатурян Дилижанда ірі фабрика ашқысы келеді. Пандемияға байланысты тұтыну көлемі азайса да, қазірдің өзінде болашағын ойлап, фирма стратегиясын әзірлеп, тігетін киім үлгілерін де жетілдіре түсті. Мы хотим выйти на новые рынки. Талғамы жоғары тұтынушыларда риза болатындай, жаңа нарықтағы сапалы өнімен шыққымыз келеді. Белді экономистер Еуразиялық экономикалық одақ шеңберінде тауар экспорттап, кәсіп көлемін арттыру кез келген жеңіл өнеркәсіп иелерінің негізгі мақсаты болуы тиіс. Алақандай Армениядан табыс табу қисынсыз шығар, ал Еуразия үлкен нарық. Армения получила благодаря Евразийскому экономическому союзу. Еуразиялық одақ Армения 4-ші өндірістік революцияға белсенді араласуына мүмкіндік береді. Экономикасын жақсартуға мүмкіндік алды. Бірлескен кәсіпорындар құрып, ынтымақтастыққа жол ашады. Арменияны экспорттаушы елге айналдырады. Шыны керек, елде соңғы 3 жылда экспортты әртараптандыру бойынша ауқымды жұмыс атқарылды. Пандемияға қарамастан Ресейге ауыл шаруашылық өнімдерінің экспорт көлемі өсті. Соңғы 2 жылда Беларуське де экспорт мөлшері 2 есеге артқан. Логистика жағынан қиындықтар болғанмен, Қазақстанмен де саудасы өрбіп келеді. Қосылған құның үлесі жоғары дайын өнімдеріміздің экспорты едәуір артты. Биыл Қазақстанмен арамыздағы тауар айналымы сәл өсті. Электротехника, энергетика, металл өнеркәсібінде әлеуетіміз зор. Осы мүмкіндіктерді пайдалана аламыз деп санаймын. Еуразиялық бірлестіктің Армения үшін тағы бір артықшылығы ортақ еңбек нарығы. Мамандардың есебінше, бұл елдің 200 мыңдай азаматы Ресей мен Қазақстанда еңбек етеді. Ал олар жылына 100-ден миллион доллар қаражатты өз еліне аударып келеді. Арайлым Жақсылық қызы Лаура Жүсіпбекова, Тигран Галстян, Давид Атаян, Хабар 24, Армения.